Облыс әкімінің автобустардың қозғалысын сынға алуы себепсіз емес. Мәселен, Майқұдықтағы 12-ші және 13-ші ықшам аудандарына көктем келе қоғамдық көлік қатынауын қойған. Кесірінен жұмысқа асыққан тұрғындарға біраз жаяу жүруге тура келуде. Ал жолаушы тасымалдаушылар болса, аталмыш аудандағы жолдың сапасы тым нашарлығын айтып ақталуда. Ойығы көп жүруге жарамсыз тас жолда талай көлік сынғаннан кейін жүргізушілер айналып өтуден басқа амалымыз жоқ дейді. Майқұдықтағы 12 мен 13-ші ықшам аудан тұрғындары 2 айдан бері аялдамаларына қоғамдық көліктердің тоқтамайтындығын айтып дабыл қағуда. Көп жағдайда автобус жүргізушілері жол сапасының нашарлығын сылтауратын көрінеді. Сол себептен бұл аудандарға жеке меншік қоғамдық көліктер мүлдем қатынамайтын болған. Осының салдарынан жергілікті тұрғындар сағаттап аялдамада тұруға тура келетіндігін айтады. Жадыра Садуақасова 12-ші ықшам ауданының тұрғыны. Діттеген жерімізге жету үшін қоғамдық көліктерді сағаттап күтуге, кейде көршілес аялдамаға жаяу жүруге тура келеді дейді. Жадыраның айтуы бойынша жеке меншік көлік жүргізушілері осыдан 2 ай бұрын жолдағы шұңқырға кіріп кеткен 31-ші бағыттағы автобустың кейін кешкілері келмейтіндігін айтатын көрінеді. Сол себептен олар бұл жаққа мүлдем ат басын бұруға бас тартқан. Кольцевая деген остановка, аялдама. Осы жерге көп маршрутный автобустар тоқтамайды. Себебі мына жол жаман дейді. Ол қайдан басталды? 1-2 ай бұрын мына жерге 31 кіріп кетті ғой, мына жердегі огородкада тұр. 31 түсіп кеткен сол жерге. Содан бері 31-лер мына жерге кірмейді көбіне. Мына жерде жарты сағат, 40 минут, 1 сағат болады кейде 31 тосып тұрады адамдар. Майқұдық тұрғындары толғандырып жүрген өзге де мәселелерін де ашып айтты. Жол жаман болғаннан кейін солар сөйтеді. Потому что маршруткалар жаңа емес, ескі жаңа маршруткалар. Сосын солай нетеді. Көп адам жалып жасайды. Почему через кольцевой неге жүрмейсіңдер, нетесіңдер? Это не нам обращайтесь. 26 редко ходят, суббота воскресенье ходят автобустар. 118-ді күтіп отырған 1-2 сағат мына. Сол мәселе, сол жүру керек маршруткалар неге жүрмейді? Автобустар жүреді, үлкен автобустар 40-43 жүреді. Вот 66 жүрмейді, 31 жүрмейді. Сосын 014 жүрмейді, 23 жүрмейді. Тұрғындардың айтуынша, соңғы аялдамаға дейін тек қана автопарк автобустері ғана жүруде. Ал жеке меншік қоғамдық маршруттар болса, кітапхана және кольцевая аялдамасына тоқтамаймыз деген сөздерді жазып алып, алдын ала көліктерінің әйнектеріне жабыстырып алған. 4-5 ай болды. Біз осы жерге дейін ғана келеді, Горняка дейін, потому что ар жаққа дейін жол жаман дейді. И өздеріңіз барып акиматқа жалоба тастаңыздар дейді. И поэтому біз ар жаққа қарай жүрмейміз дейді. Барлық проблема осы жолдың нашарлығында. Бұл жерде де адамдар тұрады ғой. Кольцевая деп, Майқұдықтың түбі деп әйтеуір бізді адам құрлы санамайды. Кольцевая аялдамасында 31 басқа да жеңіл маршруткалар жүрмейді. Жүрсе де 1 сағат, жарты сағат немен келеді. Енді біздің сұрауымыз халықтың, менің ғана емес, барлығының сұрауы осы жерден маршруткалар жүрсе. Ал автопарк автобустарының жүргізушілері болса, жолдың нашарлығына қарамастан, біз әлі де 12 мен 13-ші ықшам аудандардағы аталған кітапхана кольцевая аялдамаларына аялдап жүргендерін айтады. Себебі автопарк басшылығы аталмыш ауданға бармаңдар деп айтқан жоқ дейді қоғамдық көлік жүргізуші Сұңғат Сәбетов. Жол жаман, енді бірақ кісілерді апаруымыз керекпіз ғой. Сол үшін жүреміз бізде, несі замал жоқ. Басында тоқтаттық. Одан кейін кісілердің барлығы шулап жалып жасағаннан кейін біз қайрадан жүре бастадық. Бізге өйткені басшылықтан сондай приказ келді, жүруге керек. Тозығы жеткен жолдармен жүрмеуді місе тұтқан автопарк басшылығы осымен бірнеше рет қоғамдық көліктердің бағытын ауыстырған болатын. Ал қала әкімінің орынбасары Сәбит Оспанов алдағы уақытта тұрғындарға қолайсыздық тудырып жатқан жол мәселесінің шешімі 1-2 айдың ішінде жөнге келетінін айтты. Также там же будет производиться. Алдағы күндері аталған ықшам аудандағы тозығы жеткен жолдарды жөндеу жұмыстары басталмақ. Содан кейін барлық қоғамдық көліктер бұрынғыдай үнемі қатынайтын болады. Осылай сөз берген әкімдіктегілер алдағы 2 айда жолдарға жөнделу жұмыстары басталатынын айтты. Содан соң 014, 31, 28, 23, 66 және 100-ші қоғамдық көліктер жүйелі түрде қатынап, жолаушыларды тиісті мекендеріне жеткізбек. Анар Қанатқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.